Ал, көрші сәт. Рахмет. Несі кетті бұның? Білмеймін несі кеткенін. Кете беретін болды ғой. Мен білемін бұның несі кеткенін. Несі кетті? Бұның мазасы кетті. Не қарайсың? Қарамасыма қоймадың ғой. Нағыз мұның, 30 жыл болған мотоцикл, тасып жер одан қайта. Мен сатайын, алшы сен. Нағылам бұны мен? Нағылам, өте мен нағылам. Алатын адам болса сатпай жүр дейсің ба? Бір адам жынына тиетін әңгімелер айтасың, не? Жай жүрсің ба? Жай сол, көршілер аралап, жағдайларын сұрап, кіріп шығайын деп. Дұрыс, дұрыс. Іске сәт енді. Рахмет. Мен ана Рақымжан үйіне кіріп шығайын, кірмейтін бе ең? Тыныштық бар, Рақымжан кеше ғана көрдім ғой. Әй, жоға, жағдайын сұрап, біліп, көріп, не істеп жатыр екен деп. Біраз болды көрмегелі. Жоқ, уақыт жоқ. Телевизордың ішінде бәрі тамаша, ғажап. Сыртын көрмейсіңдер ма? Сырттан не болып жатыр экранның ар жағында? Үйге келіп бір көріп кетіңдерші, ё-моё, аяғандарынан қанша миллион беретінін көрейін сендердің. Бір-екі күнге менше бір президент па, депутат па қыса ғой. Жайнатып жіберетін ем, жайнатып. Кредит алып, машина алып, смазка үй салдырып, шетелге қашып кететін ем. Тауып алыңдар содан кейін мені. Сен әлі жатсың ба? Немене телевизордың алдында туылғансың ба? Немене пәлесің сен? Үйде ана ұлтарақтан басқа ештеңе қалған жоқ қой жейтін. Жейсің ба ұлтарақ? Әкелейін. Ассай көрейік та. Шықсай, мына жан-жаққа шығып жұмыс іздесе? Кет баратырым. Қаяққа? Кореяға. Кореясы несі? Сен Қазақстанды қойып Кореяға көштің ба? Сен Корея не тең, Корея не тең сен? Айналайын, саған керек ақша ма? Иә. Фуралап жіберем ертең. Прицепім, қабыл аласың эстафетамды. Қазақстанды бітіре алмай жүріп сен Корея не тең, сен Корея не тең. Сен ана Мәлікке қарасай, бала шағасының жағдайын жасап тастаған, қатынның жағдайын жасап тастаған. Айтпашы маған Мәлікті сол. Бірдеңе болса Мәлік, Мәлік деп. Мәліктің әлемі басқа, менің әлемім тұңғиық. Неғыпты сен әлеміңе? Менің әлеміме Перғауынның өзі, ұлы Тутанхамонның өзі таңғалып кеткен. Мынандай әлем деген менің Египетімде жоқ қой айналайын ау деп мумияларға дейін теріс қарап кетіп қалған ғой маған. Әй, сорлы бір күйік екенсің, бір жатып ал, қиялдан армандайтын. Шық, жұмыс істе ана далаға шық. Шыдасай, кішкене шыдасай, аз қалды ғой. Шыдап, шыдап, жарты ғасырымыз өтті ғой айналайын ау. Тас ғасырынан нормальный ғой өмірімізде. Басыңды қатырмай тұршы, ана жұмыс істеші бар. Шамал шыдасаң звондайды. Кім? Міне, міне, звондап жатыр, как раз. Армандап жата бер, звондаған бәрі Корея звондап жатыр деп. Неғылсын сен Корея? Құдай ақы, звондап жатыр. Кетші. Алло? Қалайсыз, братан, амансыздар ма, жағдайларың жақсы ма? Ау? Қойшы, братан, баратын болдық па шынымен? Болды, братан, болды. Болды, болды. Заттарым жинас. Ертең азында? Болды, болды, братан. Все, жақсы, жақсы. Аха. Я, Корея! Кім чемпион? Күт мені. Сарама хопри, санга шоңсын я. Корея, Корея ма? Мәке, осы ана көршідегі Сарыбай бар ғой. Не болыпты? Сол кісіден біздің қай жеріміз кем? Екі көзіңіз бар, екі құлағыңыз бар. Үш жеріміз кем емес. Сол Сарыбай деген байып жатыр, байып жатыр. Ана әйеліңіз көрсеңіз ғой, әйелін көрсеңіз. Қашан көрсең косметологқа баратырмын, қашан көрсеңіз фитнесқа баратырмын дейді. Бір әуесің кетеді ғой. Әуесің еш жаққа кетпесін. Сен, конечно, Сарыбайға қараған сайын әуесің кете береді. Сен Сарыбайға қарамасаң, сен Аманжолға қара. Аманжолға қарасаң, Аманжолдың қасында біз қайда байымыз ғой біз. Ой, Аманжолға қара да шүкіршілік ет. Қойыңызшы тіптен. Аманжолдың қай жеріне қараймыз? Қу кедей. Жоққа қарасаң жоқ боласың, барға қарасаң бар боласың дейді атам қазақ. Барға қарап, алға қарай ұмтылайық та. Ей, Сарыбайға қарасаң настроениең түсе береді. Аманжолға қарасаң қуанып қаласың ғой. Қарама балаған. Қойыңызшы, Мәке, бір нәрсе десе бір нәрсе деп шығады екенсіз. Бір нәрсе десе бір нәрсе деп шығып жатқан жоқпын. Рас қой. Иә, өстесіз ғой, өмірі өстесіз. Өткенде жұмысыңыз не болды? Жұмыс болады, Құдай қаласа. Мен күтіп жатырмын, звонок күтіп жатырмын. Қашанғы күтесіз? 6 ай болды ғой звонок күтіп жатқаныңызға. Звондаймын деді ғой. Кім? Аманжол. Аманжол несін звондайды? Қандай жұмыс оныкі? Кореяға кетеміз деді ғой. Ой, Құдайым. 6 ай болды ғой звонок күтіп жатқаныңызға. Қарап қойыңызшы, безукада қалып кеткен жоқ па телефоныңыз? 6 ай безукада тұрмайтын шығар. Енді қашан келеді звоногың? Звондаймын деді ғой Аманжол. Аманжол осы единицасы болмай звондамай жатқан жоқ қой маған, е? Мен оның звоногын күтіп жүрмін. Өзім звондайшы. Алло. Жақсы, жақсы. Иә, иә, үйде сол деп аттамыз ғой. Корея не болды, Корея? Хабарласты ма? Қашан? Бүгін кетеміз ба? Ой, дайынмын ғой мен. Давай, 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 жинала бер енді. Ой, Кореяға кетеді екенбіз ғой бүгін. А, қашан? Бүгін? Ойбай, не істеймін мен енді? Не істейін дегенсіз, мен киімдерімді жинасай? Ойбай, Мәке, киімдеріңізді жинап берсем, не киіп кетесіз? Бұдан басқа киім жоқ қой бірақ, ә? Иә, бір нәски берейін енді, қалтаңызға салып кете салыңыз енді. Сен нәски сала бермеші қалтама. Қайға барсам нәски салып жібересің? Енді істеймін енді. Болды, Құдай қаласа, Кореяға барып жұмыс істеймін. Ақшаны көктеп табам, ей. Жаңа кімге қара дедің сен? Сарыбай. Сарыбайға ма? Сарыбайдан озып кетеміз. Сарыбайдың неше этаж үйі бар? 2 этаж. 3 этаж үй саламын. Аумин, аумин, аумин. Айтқаныңыз келсін. Сарыбайдың Камри 75 бар ма? Иә. 80 аламын. Аумин, аумин. Айтқаныңыз келсін, айтқаныңыз келсін. Сарыбайдың 2 әйелі бар ма? Иә, иә. 3 әйел аламын. А? Жоқ, алмайсыз, Мәке. Ана Аманжол жүр ғой бір әйелмен, өлмей-ақ. Ой, жаңа Сарыбайға қара деп отырмын ғой. Мен Сарыбайға қараймын мен. Ой, Аманжолға қарап шүкіршілік ету керек, бір әйелмен де болады тұруға. Жоққа қарап жоғала бересің. Одан да шүкір, шүкіршілік. Алға ұмтылайық Сарыбайға қарап. Что там? Корея. А, не. Қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсы, жақсы өзің. Жақсы, Алла. Кореяға ма? Иә, Кореяға ғой. Точно кетіп, натуре кетіп бара жатып қалсақ, Кореяға. Точно кетіп барасың Кореяға. Точно? Иә. Смело. Не тұрсың ба өз-өзіңе? Просто немен барамыз деп ойланып тұрмын да, братан. Самолетпен барасың да, басқа немен барасың? Мына тұрған жеріміз ғой, Корея деген ұзақта ғой. Самолетпен? Иә. Жер көріп барасың, ел көріп барасың. Мен самолетке мінсем, как будто авария болып қалатын сияқты сол. Ештеңе болмайсың. Бауырым, уайымдама. Ең қымбат самолеттен алып қойған местаны. Қойшы, братан. Иә. Құдай қаласа, армандарың орындалады, Кореяға барып. Барған кезде Киминамен таныстыра аласың ба мені? Ойбай, Кимина кәдімгі қарапайым ғой, кәдімгі көшеде жүре береді ғой. Сол, братан, мына күліс ойнағым келіп тұр, 50-де 500, қоспалық 300 бен айырып жібергім келеді мен. Ойнайсың. Корея! Мәкеңге Жақсы. Уалейкум ассалам. Мәкем, қандайсыз? Кореяға барғасын бар ғой. Бірінші амандасуды үйреніп алшы. Бүйтіп еңкейе берсең болды. Иә. Еңкейіп дейсің ба? Қалай болды? Дұрыс қой, еңкейгенге еңкей дейді, шалқайғанға шалқай дейді. Иә, Мәкең біледі. Ештеңе алып шықпағансың ба? Не алып шығу керек? Бір түрлі сол Ой, киімді аласыңдар ғой, ақша деген қолыңда ғой, бауырым, киімді аласың, уайымдама. Не қыламын онысы мынау тұрған жерге сумка арқалап. Қалай мынау тұрған жер? Ой, картадан қарадым ғой, арасы бір 15 сантиметр ғой. Мәкең қоймайды ғой осындай ғой. Бәрі біліп тұр ма? Бәрі біліп тұр бұл кісі. Білімді екен, мынау жыртады Кореяда көресің ғой. Айрат бұл кісі. Ей, жігіттер. Ей, сендер әңгіме айтуға шықтыңдар ма, жұмыс істеуге ма? Ей, тез-тез жүрейік та. Ей, братан, болмаса өзіміз кете берейік. Не мынау, жауапкершілік жоқ па шамалы? Сезінсеңдерші сендер. Ей, мынау кім халық сайламаған депутаттар ұқсап атып шықты ғой. Е, қой. Әңгіме жете жүрсе жүрмесін қойыңдар, басын кім болса да ол болсын. Жүрсек жүрейік. Кәрістер ит асып күтіп жатқан шығар. Ит асып па? Онда қол шайып кірейік ішке. Құдалар жаққа қарайық, шыға бересіздер ғой. Болды, иә. Танысып отырайық. Танысып қояйық бір. Мынау Аманжол танисыз ғой, сізбен сөйлесіп жүрген бала ғой. Бұл жігіт па? Ай, мен бұл братанды камбушты арқылы сөйлестім ғой, танымаймын. Аманжол бұл. Менің есімім Мәлік. Мына жігітті бірінші рет көріп жатырмын. Марсель. Ау? Марсель. Марсель. Марсель дейді, иә. Марсель. Марсель. Менің атым Қасым болады. Қасым, Қасыге енді рахмет, мына Кореяға апарып әйтеуір ел көрсек, жер көрсек деп жатырмыз ғой біз де енді. Иә, братан, рахмет. Иә. Жағдайлар жақсы басында машина да соқтын ағам Кореядан. Болды. Жағдай зыңғы болса бұйырса. Маған сенсеңдер болды. Той қаласы. Енді мен бірден Кореяға барсам бар ғой, суши жегім келіп жатыр, оригиналынан ше. Жаңа бұлақтың басын ішсең тәтті болады суы. Ей, мәкең біледі ғой, біледі ғой. Мен барсам қалам до конца, келмеймін. Қаяқта? Кореяда. Үйленіп бұратыла, тоқал алып, сол жақта қаласың. Үшем алып, Сосоно деген әйелмен қалатын болдым мен. Ойбай. Жума қызғанбаса болды. Кореяға күйеу бола боламын десей? Құдай қаласа деп. Онда саған иттің төсін қояды. Ей, не болса да, құмырсқаның төсін қойса да көреміз. Иә. Марсеке, сіз ал мен әңгімеге жоқ сияқтысыз ғой бейт. Не план енді Кореядан барып ақша тауып келсеңіз дегеніміз ғой, енді әңгіме болсын. Өзім білем не болды. Не істесем де өзім білем. Ештеңе болған жоқ енді, әшейін әңгіме болсын. Әшейін әңгіме болсын. Ашуланбай ақ қой. Сұрамай ақ қой болды. Жоқ, ертең Кореяға барып енді екі қазақ болып ұрысып жүреміз ғой, өйстіп пе? Ұрыссақ ұрысамыз. Ей, жігіттер, жігіттер. Ей, жалпы Кореяға бара тұрып қой. Соның өзі бір қуаныш. Мынау ғой енді. Қалған түйі. Енді танысып жатқаннан кейін жігіттер, ол жағы ұят болады енді. Марсель, Марсель деген сайын. Жігіттер, удостоверение бересіңдерші маған. А? Удостоверение бересіңдерші. Жайша. Жан, паспорттан дайындамайын ба? Иә. Болды, болды. Загран паспортты дайындап қазір шығамын. Иә. Сенім жігіт па бұлай? Енді бәрін апарып келіп жатыр деп жатыр ғой осы жігіт. Алло, ағасы, қалайсыз? Братан, тірі тапсырыстарыңыз келе жатыр, в общем. Жақсы, жұмысқа іске деген мықты болып тұр жігіттер ше, кәдімгі жұмыс істейтін мықты шымыр жігіттер. Енді біреу шамал арықтау, бірақ өте шымыр. Маған ше ақшасын берсеңіз болды. Братан, ол өзіңіздің проблемаңыз ғой, бөлшектеп сатасыз ба, жіліктеп сатасыз ба, қалай сатсаңыз оны өзіңіз білесіз. Маған ақшаны берсеңіз болды. Все, братан, барған кезде ше анау мынау деймін, ақшаны берші маған болды. Давай, жақсы. Мыжып кетеді да болды. Так, жиги, загран паспорттарыңа бір сағаттан кейін дайын болады. Оған енді біздің үйге барып киімдерді алып келіп, фазендаға барып. Барамыз да қайтамыз, аламыз да қайтамыз. Братан, фазенда, мазенда деп жүре береміз ба? Ей, тез-тез кеш батпай кетейік Кореямызға. Не бүйтіп дікілдеп жатсың? Ей, дікілдегенде дұрыс па енді сіздікі? Ана жаққа барайық, мына жаққа барайық деп. Ей, жасап шығамын дедің ба? Тез-тез жасап шық та кетейік болды ол. Иә, қосыламын. Бірақ енді жақын жер шығар, жақын жер болса болмайды ол. Онда қатты алыс емес ғой, сонша ұрыспен де барамыз да қайтамыз ғой, жігіттер. Ұрысып отыра бергенше барып ақ қайта бермедік пе тез-тез? Жігіттер, сендер өтініш болып тұр ғой, іште зат бар еді, ашып жіберейік машина, өтініш. Айып етпеңдер. Көп па? Көп емес, екі-ақ сумка. Аяғым ауырып тұр просто. Немене білем, братан, көшіп баратсың ба Кореяға? Өтініш деп тұрмын, не болды? Аманжол сонша әңгіме айтып кетті. Тез не алайық осыны? Қойшы, Аманжол не болды? Соншама әңгіме айтып кеттің қандай? Айба. Аяғым ауырып тұр, әйтпесе өзім-ақ көтеретін едім. Қақта? Мынау іште ғой. Аяқта ма? Е. Анау екі қап қой, осыны көтеріп жіберейік жүріңдер. Картошка ма? Е, картошка. Сәбіз ба? Ес құлтап қалды ма? Құлтап қалды, е? Кореяға қош келдіңдер, жігіттер. Братан, қумай, аш. Аш. Қалжыңдамай, аш. Пранк істеп жатсың ба? Кім бар, көке, қақтас, көке? Ашса, аш. Аш. Қамапты. Аштым, братан, ей. Пранк істеп жатсың ба? Мынау пранк емес. Аш, аш. Ешак! Қарның жарамай, айуан сені! Ергелі, аш! Ешак! Көке, тірлік бітті. Өзіңіз білесіз ғой енді, құр қолға бата жүрмейді дегендей. Мына еңбек ақым. Күдік тудырмай басқа көлікпенен кет. Е, итак та сөйтем ғой. Жақсы сонда кеттім мен, көке, білесіз ғой ақын табу керектігін. Тоқтай тұр. Ақылымды айтайын. Айтыңыз. Сен бұл жолды қойып, тура жолмен жүріп, адал еңбекпенен ақша тап. Не айтып кеттіңіз, көке, екеуміз бірге осы тірлікті бастаған жоқпыз ба? Жалпы айтып басқаным ғой. Қатырас көке сізді. Кеттім мен, хабарласасыз ғой.